Ысык-Көл облысында журналист Айдарбек Сарманбетовтын «Темиралы ақсақалдын текті урпақтары» атты китебинен бет-ачары болды. Бұл китепте автор Ақсу районда жашап өткен данышман инсан Темиралы ақсақалдын 10 баласы. Алардын урпақтары ар тармақтарда емгектенішіп, соғыштан кейінгі ор жылдардағы қоғымдың өнігісіне, қалыптанусына қошқон зор салымы, жана алардын орду туралы жазған. Автордың белгілі өсінді Темиралы ақсақалдын 10 баласы тең советтік партиялық қызматтарда, айыл чарбасында, білім беру жана оқу қорғау тармақтарында емгектенішіп, өлкенің өнігіші үшін өз салымдарын қошып келеді. Еліне сіңірген емгеге баланып, бірқатар мемлекеттік сыйлықтарға егедір болған. Алардың емгектері кейінгі ұрпақтар үшін өрнек болушы керек, дейді автор. Қырғыздың шарты салты бойынша жеті атасын бітіш керек екен. Кейінгі нелер тақырды білбей қалса деген анашыл атай келіп, жерді қыдырып, елдерге көзігіп, нелеріне жолығып, елден оғынан жаздымыра да, нелерінің ішінен ұшыл Темиралы деп талай деген өкіметтің аппарат жетекшісі болды істеді. Анан башка докторлары бар, районда мұғалімдері бар, соцфондта бар, көп-көп Кыргызстанда чоң тармактарда көп жерде иштеп атышат да. Мына ошол Темиралы аксакалдын ырбагы ыраазы болуп козголуп турат деп ойлойбуз да. Биз ушу кийинки урпактарга ушул ата бабабыздын ошонун ичинде чоң атабыз Темиралынын буга чейинки жашаган, жашап өткөн жолу, анын аткарган иштери, элге кылган ар кандай аракеттердин баарын ушу даңазалап жеткизсек деген оюбуз да бар. Анан урпактары муну жерге калтырбай мындан арыда алып кетет деген ишенчтебиз.